Алдыңғы эпизодтарда мен және менің командам барлық какао бұршақтарын алу үшін Жер планетасына келдік. Бірақ бұл адам баласы менің жолыма түсіп, менен бәрін ұрлап кетті. Бірақ мен саған жетемін, Бобо Беби. Беби, Бобо, күрес. Мұндай есімді кім айта алады? Найзағай, қолшатыр. Дәл мен үшін. Мен мұны кеше қалай жасадым? Найзағай соқты. Иә, жарайды. Қайталап көріңіз. Вау, бұл керемет. Мына бала мен жігерлі жігітті қолыңыздан келгенше іздеңіз. Біз мойынсұнамыз, лорд. Жарайды, біз баптауымыз керек. Найзағай соқты. Керемет. Құйынды шабуыл. Қалай? Ал, сіз қалай ойлайсыз? Енді мынаны қараңыз. Жердің күші. Мені жерге түсіріңіз. Мен биіктіктен қорқамын. Жалпы алғанда, бұл ақымақ. О, мен бұл туралы барлық достарыма айтуым керек. Абектің достарына айта алмайсың ба? Жоқ, айта алмаймын. Жоқ, айта алмайсың. Жоқ, айта алмаймын. Жоқ, айта алмайсың. Мен аламын. Мүмкін емес. Жарайды, жарайды. Сен істей аласың. Өтінемін, мені жіберіңіз. Егер сіз мені түсірмесеңіз, мен сіздің максималды күшіңіз туралы айтпаймын. Не, менің максималды күшім? Айтыңызшы, наркобот. Айтыңызшы. Сәлем, Жафар. Ей, Бобабой, менің жаңа ең жақын досым. Мен саған бірдеңе айтқым келеді. Жафар, жүгір, жүгір. Неге? Ей, біз неге қашып жатырмыз? Білмеймін, Лина, біз неге қайтадан жүгіреміз? Хана қазір печеньелерімен келеді. Хана печеньесі? Ей, Боба бой, сен неге тоқтадың? Мен түсінбедім. Бірақ Ханнаның печеньесінде не болды? Құдай, ау, оның печеньелері жиіркенішті. Егер сіз оларды жесеңіз, өлесіз. Дұрыс па? Ей, балалар, неге тоқтайсыңдар? Біздің жаңа досымыз бізге сенбейді. Тыңда, Баба Бой, сен екеуміз көптен бері доспыз. Солай ма? Жалпы, мені мұқият тыңдаңыз. Олар Ханнаның печеньесі. Менің печеньелерім туралы бірдеңе. Олар менің печеньелерім. Ханна, Қараңдаршы, балалар, мен сендерге печенье әкелдім. Рахмет, бірақ мен аш емеспін. Мен де. Мен. Ал сен әйел баласың ба? Жоқ, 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 жоқ. Балалар, сендерге не болды? Иә, солай, ештеңе жоқ. Менің мойным аздап ауырады. Мен оны сынап көрейін. Ал, Боба бой қалай? Олар солай. Қараңызшы, әлемде сіз ешқашан жасамауыңыз керек екі нәрсе бар. Біріншісі, сабақтан қалмау. Екіншісі, Ханаға оның печеньесінің қорқынышты екенін ешқашан айтпау. Бұл оны ашуландырады. Бұл дәмді деп айтуға болады. Өте дәмді. Сізге тағы бір нәрсе керек пе? О, рахмет. Басқа біреуді емдеңіз. Бірақ мұнда басқа ешкім жоқ. Сіз өзіңізге бәрін ала аласыз. Мүмкін келесі жолы. Ей, балалар, мен сендерге бір маңызды нәрсені айтуым керек. Сонда не болды? Кеше теледидардан сол бөтен планеталық есіңізде ме? Міне, мен оның кемесін таптым. Ол жердегі какаоның барлық қорын ұрлап кеткен екен. Дұрыс па? Иә. Содан кейін мен қуат көзін таптым. Ол маған үйге жетуге көмектесті және маған селла сыйлады. Ха-ха, мен қазір супер қаһарманмын. Супер қаһарман. Ей, Ханна, сен печеньелеріңді не салдың? Не айтқың келеді? Ештеңе жоқ. Супер қаһарман. Мен өтірік айтамын деп ойлайсың ба? Сен есірткі сатушысың. Оларға айт. Кешіріңіз, бірақ мен жай ғана доппын. Мен сөйлей алмаймын. Энергобот, кәне, жарайды, қараңызшы. Желдің күші. О, жел соғып тұр. Өте керемет. Мынаны қараңыз. Ей, сен сондасың. Менің сфераның күші қайда? Иә, Уау, бұл теледидардан келген бөтен адам. Аға, мен сіздің қолтаңбаңызды ала аламын ба? Мәссаған, арнайы әсерлер. Иә, сіз қазірдің өзінде қуат көзінің күшін пайдаланып жатырсыз. Бәрі түсінікті. Тығын, оны жойыңыз. Бұл орындалады. Бастық. Кәне, кәне, Давай же! Уау, өте керемет. Көрдіңіз бе? Мен де оның батыр екенін айттым ғой. Онымен бітір. Бо, бо, бой. Мен жай ғана кішкентай доппын. Секіру. Бұл қуат көзі. Оны алыңыз. О, жоқ. Мында кел. Сюда! Оны жібер. Его! Неге? Неге оған күш бердің? Мен бағдарламаланғанмын, мені белсендіретін біреудің соңынан еру. Ол емес, мен сені белсендірдім. О, егер солай болса. Күте тұрыңыз, сіз оны менің какаомды пайдаланып белсендірдіңіз. Сондықтан нағыз шебер менмін. О, бұл жағдайды өзгертеді. О, жоқ, біз не істейміз? Бастық, жердің күші. Жүгір, наркобот. Араларды Включай қос. пилы. Оны шығар. Достань его! Уау, Бо-бо-бой! Ей, бұл қанша уақытқа созылады? Бұл не туралы? Мен жай ғана сұрадым. Сізге бұл қалай ұнайды? Иә, иә, бұл менің ең жақын досым. Есірткі сатушыны ал. Қараңызшы, бастық бар. Есірткі сатушы, жүгір. Ей, Боб бойды жібер. Әйтпесе мен сені жіберемін. Аузыңды жап. О, жоқ. Маған қуат банкін беріңіз. Әйтпесе мен Боб бойды құртып жіберемін. Мені жібер. И меня! Алдымен маған шардың күшін бер. Армандаңыз, төрт бұрышты бас. Сен не дедің? Ал? Ей, Эй, мында иди кел. сюда. Мұны істеме, энергопод. Ол сені жерді жою үшін пайдаланғысы келеді. Тыныш бол. Тығын, оны одан да қатты қыс. О, жоқ. О, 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 о. О, жоқ, біз не істеуіміз керек? Мен білемін. Мен сені құртамын. Және бұл не болды? Солай сияқты. О, жоқ, кешіріңіз. Мен сені ренжіткім келмеді. Сіз жақсысыз ба? Ганна ұшу мен соққының күшін жеңе білді. Мүмкін емес. Олар сфераның күшін қайтадан қолданды. Қорқыт, атып таста. Сізді тыңдаңыз. Сәлем. Лина, адамның супер жылдамдығы. Ей, жүгіруді тоқтат. Қазірдің өзінде жеткілікті. Иә, түсіндім. Жоқ. О. Мен бұл роботқа неге хабарластым? Енді сіз жазаланасыз. Өтінемін, мені ренжітпеңіз. Бір минут күте тұрыңыз. Энергобот, менде қазір қандай күш бар? Білмеймін. Сіз мені салқын етуіңізді өтіндіңіз. Иә, бірақ оны жеңу керемет. Өтінемін, маған тиіспе. Мен жай ғана қалжыңдадым. Оны жібер, Джафара. Ханна, сенімен бәрі жақсы ма? Бізді қазір жібер. Анам, әкем, менің достарым кетсін. Қазір. Сіз бәрін жоғалтасыз. Маған қуат көзін қайтармаңыз. Бар күшіңізді салыңыз. Бөлінудің күші, ұрыс әйелі. Вау. Жердің күші. Оларды атыңыз. Желдің күші. Компьютер, мені құтқар. Бұл біздің Боб боймен соңғы кездесуіміз емес. Мен қайтып келемін. Мен қайтып келемін. Мен қайтып келемін. Ей, сен неге сонша уақытсың? Мен бар күшімді салып жатырмын. Лорд, о, керемет. О, Валорд кемесіне қош келдіңіз. Повелитель.